Шығыс Қазақстан облысында болса, жылу энергиясын тұтынушыларға 166 миллион теңге қайтарылады. Монополияға қарсы қызмет өкілдері жүргізген зерттеулер бойынша өткен қыс өлкеде өте жайлы болды. Сәйкесінше жылумен қамтитын мекемелер көмірді аз тұтынған. Бұл қаржылық шығынды да жоспардағыдан кем болды деген сөз. Сондықтан заңға сәйкес есеп-қисап қайта қарастырылу керек. Осылайша алдағы жылдың қаңтар айында тұтынушылар тарифті екі есе төмен төлейтін болды. Қысқаша айтқанда, қыс қаншалықты жылы болса, көмірде аз жұмсалады, яғни шығын аз деген сөз. Сондықтан 26 жылумен қамту субъектісі қайта есептеулер жүргізді.